армысыз көрермен, эфирде хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Жәрияш мен Әлия Шермағанбет, сурда аудармада Шырын Қожбақова. Әзірбайжанға жұмыс сапармен барған Қасым Жомарт Тоқаев әріптесі Ильхам Әлиевпен келіссөз жүргізді. Мемлекет басшысы дәстүрлі қонақжайлығы мен Біріккен ұлттар ұйымының Орталық Азия елдері экономикаларына арналған арнайы бағдарламасының алғашқы саммитін ұйымдастырғаны үшін Ильхам Әлиевке алғыс айта отырып, Бакуды Каспий өңірінің інжу маржаны, әлемдегі ең әдемі қалалардың бірі деп атады. Президент орайлы сәтті пайдаланып, Ильхам Әлиевпен бауырлас Әзірбайжан халқын халықаралық құқық және Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің қарарларына сай елдің аумақтық тұтастығын сақтауға қол жеткізгенімен құттықтады. Сондай-ақ Қазақстан мен Әзірбайжан арасындағы өзара қарым-қатынастың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Сотрудничество между нашими странами. Жаңа жобалар қолға алынып жатыр. Біздің арамызда ешқандай түйткілді мәселе жоқ. Біз шынайы стратегиялық серіктеспіз. Тіпті Каспий теңізінің екі жағын мекен еткен көршілеріміз. Стратегиялық қатынастарды нығайту және одақтастық ынтымақтастықты тереңдету жөніндегі бірлескен декларацияның қабылдануы, сондай-ақ жоғары мемлекетаралық кеңестің құрылуы Қазақ-Әзірбайжан қарым-қатынасын жаңа деңгейге көтерген тарихи оқиға болды. Бүгінгі кездесуде Әзірбайжан тарапымен шын мәнінде толық форматты мазмұнды келіссөздер жүргіземіз деп санаймын. Ал Әзірбайжан президенті СПЕКА саммитіне қатысуға келген үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтты. Кездесу барысында екі ел басшысы Каспий теңізінің табаны мен талшықты оптикалық байланыс желісін тарту, Әзірбайжан аумағы арқылы Қазақстан мұнайын тасымалдау көлемін ұлғайту, Транс-Каспий халықаралық көлік дәлізін дамыту, сондай-ақ энергетика мен жаңартылатын энергия көздері салаларындағы жобаларды жүзеге асыру сияқты маңызды бағыттарда бірлескен жұмыстарды жандандыру жайын талқылады. Бауырлас халықтар арасындағы мәдени-гуманитарлық байланыстарды одан әрі нығайтуға да баса мән берілді. Жоғарыда Қазақстанда Әзірбайжанның, ал Әзірбайжанда Қазақстанның мәдениет күндері ұйымдастырылмақ. Кездесу соңында Ильхам Әлиев Қасым Жомарт Тоқаевты келесі жылы Әзірбайжанға мемлекеттік сапармен келуге шақырды. Мы хорошие друзья. Біз достас, бауырлас әрі серіктес елдеріміз. Соңғы жылдары ресми сапарлар аясында екі ел үкіметтер мүшелері мен компаниялары шеңберінде өзара байланыстардың қарқынды түрде дамып келе жатқан анық байқалады. Біз өзара ықпалдастықтың ең жоғары деңгейіне жетіп отырмыз. Бұл тәуелсіз ел ретінде даму тарихымыздағы айтулы оқиға және халықтарымыз арасындағы байланыстардың рухы мен сипатына сай келеді. Мұның солай болатын жөні бар. СПЕКА-ға мүше елдер өнеркәсіп бағытында күш біріктіруі қажет. Сонда ғана әлемдік бәсекеге қабілетті зауыт фабрикалар пайда болады. Әрі мемлекеттерінің экономикасы мығым болады. Бұл туралы бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Бакуде өткен Орталық Азия елдерінің экономикасына арналған Біріккен ұлттар ұйымының арнайы бағдарламасының саммитінде айтты. Президенттің Әзірбайжанға сапары жайлы тілшіміз Дамир Берікұлы арнайы сюжет дайындап жатыр. Сәлден соң назарларыңызға ұсынамыз. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жаңа Алатау қаласын дамыту Қытай және Орталық Азия елдерімен сауда және инвестициялық өзара іс-қимыл деңгейін арттырады. Бұл туралы үкіметте премьер-министр Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен кеңесте айтылды. Кеңесте Алматы және Қонаев қалаларының арасында Алатау шаһарының құрылысы жобасын іске асыру мәселелері талқыланды. Шаһар жоспарға сәйкес отандық және шетелдік инвестицияларды тарта отырып, жаһандық стандарттар бойынша жұмыс істейтін халықаралық бизнес хабқа айналуға тиіс. Бұл ретте Дубай, Сингапур, Цзянцзин сияқты әлемнің әйгілі орталықтарын құру тәжірибесі негізге алынбақ. Үкімет басшысы жобаны іске асыру кезінде халықаралық тәжірибені ескеріп, тиімділігі жоғары шараларды қолдану қажеттігін атап өтті. Ауылдарда алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету нысандарын салуды жеделдету керек. Биыл осындай 99 нысанның құрылысы басталған, 20-сы іске қосылды. Премьер-министр Әлихан Смайылов Қарағанды, Жамбыл, Солтүстік Қазақстан, Қызылорда, Қостанай және басқа да бірқатар облыстың әкімдеріне нысандарды жыл аяғына дейін пайдалануға беруді тапсырды. Кеңесте ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасын іске асыру барысы қаралды. Ауқымды жоспар аясында өңірлерде 655 алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету нысаны пайда болады.
Сонымен қатар инсульт орталықтары, кардиология, жансақтау, оңалту бөлімдерін ашу. Оларды заманауи құрал жабдықтармен қамтамасы ету қарастырылған. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне халықтың көңілі толмайды. Денсаулық сақтау саласы басшыларының республикалық форумында депутат Асхат Аймағамбетов осыны айтты. Депутаттың дерегі бойынша медицина саласындағы шығындардың басым бөлігі халықтың қалтасынан өтеліп келеді. Себебі мемлекет әлеуметтік топтарға арналған қаржы көлемін бастапқы ставкаларымен салыстырғанда 3 есеге азайған. Соның салдарынан қор бюджеті кеміп отыр. МЭМС бойынша, осы медициналық ұйымдарды қаржыландыру бойынша проблемалық мәселелерді жеткілікті. Сондықтан, мысалы, бүгінгіні осы медициналық ұйымға барып, біздің азаматтарымыз қызмет алам десе, олар біріншіден өте ұзақ күту керек, жазылу үшін, одан кейін бір дәрігерден екінші дәрігерге бару үшін қайтадан жазылып, жалпы бұл рәсімнің өзі дұрыстап ұйымдастырылмаған. Қазіргі уақытта азаматтарымыздың сұрағы бір: неге біз ай сайын жарнамыз төлейміз, неге біз сапалы және қол жетінді медицинаға қолымызды жеткізе алмаймыз? Осы медицина саласына қатысты бір жайт: балалар арасында қызылша тарап жатыр. Астанада 6 бала жан сақта бөліміне түскен. Дәрігерлер олардың жағдайы ауыр дейді. Қалалық балалар ауруханасында қазір 500-ден астам бала ем алуда. Оның 200-ге жуығы қызылша жұқтырған. Күніне осындай инфекция симптомдарымен 60-80 адам қаралуға келсе, соның 30-ы ауруы асқынғандықтан стационарлық емге жатқызылады, дейді мекеме басшысы. Аурулардың, науқастардың саны өсіңкіреп тұр. Бұл енді қызылша ғана емес, қазір сезонды респираторлы жұқпаның да көбейіп, салқын тиіп ауырып, соның арқасында көбейіп тұр. Жалпы жатқандардың 18% бір жасқа толмаған балалар. Олар әрине вакцина жасына жетпегендер, календар бойынша алмағандар. Бір жас пен 7 жастың арасындағылар 70-75%, қалғаны 15%-дайы 7 жастан үлкендер. Әрбір отбасы таза ауыз су, сапалы жол, жылдам интернет пен тұрақты ұялы байланысқа қол жеткізеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің сайлауалды бағдарламасында осылай деген болатын. Президент әсіресе елді мекендердегі инфрақұрылымды дамытуға баса назар аударды. Ауылдарды 100% сапалы сумен қамтуды, республикалық және аудандық маңызы бар жолдарды жөндеу міндетін алға қойған еді. Одан кейін бір жыл өтті. Нәтиже қандай, нендей жұмыс атқарылды, оны тілшіміз баяндасын. Фурманов арқалықтағы Тірек ауылдарының бірі. Мұнда 1500-ге жуық халық тұрады. Тұрғындар бұрын тасымал суды тұтынған, ал қазір өркениет игілігін көріп отыр. Пайдаланған котлованнан әкелетінбіз. Қазір жақсы, енді су кіріп тұр, бізге ешқандай проблема жоқ. Қалаға бармай отырғанымызда сол, енді пока ауылда тұрғымыз келеді. Осы жерде өсіп өндік. Ауылдағы ағайынның жағдайын жақсарту президенттің сайлауалды тұғырнамасының басым бағыттарының бірі. Мемлекет басшысы 2025 жылға қарай Қазақстанның барлық елді мекенін сапалы ауыз сумен қамтуды тапсырған. Бүгінде бұл көрсеткіш 96%-ға жетті. 2029 жылдың біздің министрлігінің 20 жобаларға 32 миллиард ақша көзделген. Сол 20 жобаларының ішінде мемлекеттің басшысының тапсырмалы жобалар отыр. Одандан басқа біздің ұзақ құрылыстар бітіру керек біз. Қалған біздің жұмыс істеп тұрған су топтық құбырларын реконструкция жұмыстары отырмыз. Қазір тіршілік нәріне қатысты проблемаларды шешетін жаңа су кодексінің жобасы әзірленді. Енді 2025 жылға дейін Жамбыл, Қызылорда, Алматы, Ақмола және Батыс Қазақстан облыстарында сыйымдылығы 1700 миллион текше метр болатын жаңа 9 су қоймасын салу жоспарланып отыр. Мұнан соң Ақтөбе, Шығыс Қазақстан және Қарағанды аймақтарында 11 су қоймасын салу көзделді. Елімізде 6295 елді мекен бар. 6295 елді мекеннің 4900-дан астам елді мекені сумен жабдықталған, қалған 1395 елді мекеннің 400-ден астам елді мекеніне сумен жабдықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біздің 15 бар су қоймаларымыз және 3500 шақырым су жүйелері қайта жөндеуден өтетін болады.
Елді мекендердегі қордаланған мәселелердің тағы бірі жол. Елде автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 96 мың шақырым, оның 25 мыңы республикалық, 71 мың шақырымы облыстық және аудандық маңызы бар жолдар. Бүгінгі күні 6,5 мың шақырым тас жолы жөндеу жұмыстарымен қамтылды. Бұл мақсаттарға республикалық бюджеттен 500 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Жергілікті жолдарда да 4 мыңнан астам арыстам учаскеде жол жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Оның 3600 шақырым биыл пайдалануға берілетін болады. Жергілікті маңызы бар жолдардың нормативтік жағдайда 85%-дан 87%-ға дейін өсетін болады. Яғни биылғы жұмыстардың қорытындысы бойынша. Ал республиканың 8 мың шақырым күре жолы мобильді интернетпен қамтылған. Ол жолдардың 30%. Енді 2027 жылға қарай бұл көрсеткішті 100%-ке жеткізу жоспарланып отыр. Альмира Оразбай, Бағдат Қайыркен, Хабар 24. Жетісу облысының құрылғанына 1,5 жыл. Дей тұрғанмен экономиканың әр саласында оң өзгеріс бар. 10 айда өңірге 240 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылған. Құрылыс пен өндірісте де айтарлықтай ілгерілеу байқалады. Халықтың дені ата кәсіптен нәпақа тауып отыр. Аймақтың ауыл шаруашылығында көрсеткіштерін өңірлік коммуникациялар қызметінде аймақ басшысы Бейбіт Исабаев баяндады. Жетісулықтар ата кәсіпке адал, сондықтан алдымен агроөнеркәсіптің аяқ алысын айтамыз. Биыл 31,9 миллиард теңге саланы дамытуға жұмсалды. Облыс әкімі ауыл шаруашылығын өркендету күн тәртібінде тұрғанын айтты. Әсіресе диқандардың жағдайы назарда. Биыл 870 мың тонна астық қамбаға құйылды. Әр гектардан 27 центнер өнім алынды. Бұл республикадағы ең жоғары көрсеткіш. Дегенмен түйткілде бар, күн райының қолайсыздығынан титықтаған шаруалар өнім сатуда біраз әуреленді. Жүгереккен жұрттың жанайғайынан облыс әкімі хабардар. Қазіргі бас артық қалып отырғанда 40-50 мың тоннаның шаруасы. Оны біз жаңағы ұзмай менен экспастық екеуі Тәжікстанға, Өзбекстанға өткізу жөнінде, Қытайға өткізу жөнінде келісім шарттарға қол қойып отыр. Жылдың аяғына дейін бұл мәселенің бәріміз толық шешеміз. Өңірде 4 миллион 700 мың гектар ауыл шаруашылық жер бар, бірақ дені игерусі жатыр. Аймақ басшысы жауапсыз тұлғалар қатаң жазаланатынын жеткізді. Айталық, биылдың өзінде заңды белшесіне басқан 6 ірі жер иеленуші жауапқа тартылған. Ал жыл ішінде мемлекетке қайтарылған жер көлемі 250 мың гектарға жетті. Бұдан былай жерді бөліп беру барынша ашық болуға қадағаланады, деді облыс әкімі. Сонымен бірге 401 мың гектарға, жаңа мен айтқандағындай, сол жердің иелеріне уведомление берілді. Олардың мерзімі биылғы жылдың декабр айында аяқталады. Одан бөлек 90 мың гектар жерді біз қайта экономикалық айналымға енгіздік. Ол нені білдіреді? Яғни 90 мың гектар жерінде оның иелері малының бар екенін дәлелдеді, болмаса ана жерде егіс егіп атқанын бізге дәлелдеп берді. 30 мың гектар жерді біз конкурс арқылы жеке мынау ЛПХ дейді ғой, жеке бастың ауылдағы малын ұстайтын азаматтарға жайылым ретінде 30 мың гектарды бердік. Сонда қазіргі уақытта қалғаны 102-103 мың гектар әлгі тағдыр белгісіз болған жер бар, оны келесі жылға қалдырып отырмыз. Облыста ауыл шаруашылық өнімін өңдейтін 120 кәсіпорын бар. Биыл олар 23%-ға артық өнім өндірді. 3 жыл тұралап тұрған Ақсу қант зауытының қайта іске қосылуы да ел үшін елеулі жайт. Бұл да маңызды саланың тамырына қан жүгіртуге тиіс. Назерке Тоғжан, Хабар 24. Ұлытау облысында әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің кейбір түрі арзандаған. Қарақұмық жармасы, күнбағыс майы, қант, тауық еті мен нан өнімдерінің бағасы төмендеген. Бұл тұрақтандыру қорының пайдасы, дейді мамандар. Өңірге жұмыс сапарымен барған сауда және интеграция вице-министрі Қайрат Балықбаев осы жұмысты жалғастыруға жеттігін айтты. Десек те, халық күнделікті тұтынатын өзге азық-түліктің бағасын тұрақты ұстап тұру қиын. Себебі көбі сырттан жеткізіледі. Баға логистикалық шығынның есебінен жоғары болып тұр. Одан бөлек бағаны негізсіз өсіретін саудагерлер де бар. Жыл басынан бері осындай 33 жағдай тіркелген. Қайрат Балықбаев көтерме тарату орталығының нан зауытының және ірі сауда желісінің жұмысын көрді. Кәсіпкерлермен кездесіп, субсидиялау, азық-түлік зертханасын ашу секілді мәселелерді талқылады. Әлеуметтік маңызы бар тауарларды өзіңіз білесіз, біз қадағалаймыз. Сауда объектілері жағынан бағасын аспауы туралы координациялық жұмыс жасаймыз. Сондықтан соның бәрін тексеріп қарадық, көрдік, сөйлестік, кәсіпкерлермен де сөйлестік.
Я бағаның сұтпайтыны бар. Кей елде шер аз, кейір кейімге зар болып отырғандар көп. Көрші Ресейде де инфляция күші алып барады. Ресми дерек осылай дейді. Орталық банк қаржы несие саясатын қатаңдатуға мәжбір. Яғни пайыздық мөлшерлемені көтереді. Түркияңызда да осындай қадамға барды. Бірақ әзірге нәтиже жоқ. Мән жайды әріптесім Жұлдыз Атагелдиевадан білейік. Алия, қымбатшылықтың көкесі Венесуэлада. Латын Америкасындағы бұл елде инфляция деңгейі 3 таңбалы санға жетті. Қазір көрсеткіш 360%-ға тең. Себебін сәлден соң айтам. Венесуэланы қымбатшылықтың жайлағаны қай заман? Мұндағы күрделі экономикалық жағдайдың жалғасып келе жатқанына 10 жылдан асты. Бірақ кейінгі кезде ахуал тіптен ұшығып кетті. Латын Америкасындағы бұл ел инфляция бойынша әлемде бірінші орынға шықты. Өткен айдың қорытындысы бойынша оның деңгейі 360%-ке жеткен. Венесуэланың көш соңында келе жатқанына осымен 10 жыл болды. Мұның бірнеше себебі бар. Мемлекет экспортының 90%-ы мұнайға тиесілі. Әлемде қара алтын бағасы күрт төмендегенде елдегі ахуал да қиындады. Сосын ақш тарапынан салынған санкциялар бар. Өз кезегінде сарапшылар биліктің экономикалық саясаты дұрыс еместігін айтады. Соның салдарынан халықтың 80%-ы кедейшіліктің кебін киді дейді олар. Бұқар. Мен арзан азықтылы күздеймін, ол үшін әдетте базарға барамын, тойып тамақ шпеймін, бәрін аз-аздан жеймін, тамаққа етті арасында ғана қосамын, тауықтың өзін бірнеше күнге жеткізуге тұрсамын. Венесуэладан бөлек төменгі сатыда Африкадағы Зимбабве мен Судан, Латын Америкасындағы Аргентина тұр, 5-ші орында Түркия. Өткен айдың қорытындысы бойынша мұнда инфляция деңгейі 60%-дан асқан. Көрсеткіштер одан да нашар болатын. Өйткені билік ұзақ уақыт бойы орталық банкке пайыздық мөлшерлемені көтеруге рұқсат бермеді. Ал қымбатшылықты тежеу үшін қажет шара. Орталық банк басшысы ауысқаннан кейін биыл жазда кейінгі 2 жылда алғаш рет пайыздық мөлшерлеме өсті. Сөйтіп 5 айдың ішінде көрсеткіш осымен 6-шы рет көтеріліп 40%-ға жетті. Орталық банк инфляциямен күресіп, қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Пайыздық мөлшерлемені де сол үшін көтерді. Бірақ соған қарамастан қымбатшылықтың беті қайтар емес. Пайыздық мөлшерлемені өсіргеннен не пайда? Түк өзгеріс жоқ. Биліктің жария етіп отырған сандары шындыққа ұласпайды. Нақтысында инфляция әлдеқайда жоғары. Ресейде де биыл пайыздық мөлшерлеме осымен 4-ші рет көтерілді. Орталық банк басшысы қымбатшылықпен күресу үшін алдағы уақытта қаржы несие саясатын қатаңдатуға тура келетін жоққа шығармады. Бұл мөлшерлеме әлі де өсуі мүмкін деген сөз. Мұндағы мақсат инфляцияны 4%-ға дейін жеткізу. Әзірге жылдық көрсеткіш 7%-ден асады. Салдарынан әсіресе азық түлік бағасы айтарлықтай өскен. Если в процентах, то, наверное, процентов 25. Ет, сүт өнімдері, жеміс, көкөніс 25%-ға қымбаттады. Менің күйеуім шұжықты жақсы көреді. Оны міндетті түрде сатып аламын. Бірақ баға деген ырққа көнбей тұр. Тамақ қана емес, киім де аспандап кетті. Әуе билеттерінің де бағасы 2 есе өсті. Еуродағы елдерінде де азық-түлік бағасы шарықтап барады. Көш соңында Бельгия, Нидерланд пен Испания тұр. Алия, бүгінгі шол осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Өзге елдердегі қарқын алған инфляцияға шолу жасаған әріптесім Жұлдыз Атагелдиева болатын. Көп рахмет, Жұлдыз. Білім беру жүйесіне инновациялық тәсілдер мен жаңа технологияны енгізу бәсекеге қабілетті маман дайындаудың негізгі жолы. Бұл Түркістанда өтіп жатқан туризм, инвестиция, цифрландыру атты халықаралық форумға қатысушылардың пікірі. Білім беру мен адами капиталды дамыту жөніндегі панельдік сессияда тағы қандай мәселелер көтерді, тілшіміз тарқатады. Халықаралық форумда білім саласын сандық жүйеге көшіру, заманауи технологияларды қолдану, оқу әдістемесін өзгерту және инновациялық тәсілдерді енгізу мәселесі талқыланды. Әсіресе жоғарғы оқу орындарында нарықтың сұранысына сай маман дайындауға баса назар аударылды. Жастарды неге дайындаймыз? Қоғамның өмірін дамыту үшін дайындаймыз. Сондықтан жаңа технологиялар және қоғамның талаптарын біздің жастарға үйретуіміз керек. Әсіресе IT информационный технология дамығаннан кейін жұмыс берушілер көбінесе осы сала бойынша жұмыскер талап етіп жатыр. Біз бұл жұмыскерлерді университеттер дайындап,
нарыққа ұсынуымыз керек. Түркістан облысы туу көрсеткіші бойынша республикада алдыңғы қатарда. Сондықтан демографиялық өсімнің білім беру саласына да әсері бар. Өңірде үш ауысымды мектеп мәселесі өзекті. Оны шешу үшін жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 49 мың балаға арналған 63 мектеп салынады. Биыл 29 мектеп пайдалануға берілмек. Осы арқылы өңірдегі апатты және үш ауысымды мектептердің мәселесін толығымен шешуді көздейміз. Себебі сапалы білім беру үшін ең алдымен қалыпты материалдық техникалық база қажет. Адам капиталы бізде ең жоғары көрсеткішке ие. Жылына орташа есеппен 55 мыңнан астам бала толып жатыр. 11-ші сыныпта 30 мыңдай бала бітірсе, 1-ші сыныпқа жылына 50 мыңнан астам бала келіп отыр. Сондықтан да біздің Түркістан өңірі үшін мектептер әрдайым өзекті бола береді. Аймақ басшысының қолдауымен білім беру мен адами капиталды дамыту бағытында көптеген кешенді жоба қолға алынған. Жандос Жұмабек, Қуаныш Әбубов, хабар 24, Түркістан облысы. СПЕК-аға мүші елдер өнеркәсіп бағытында күш біріктіруі қажет. Сонда ғана әлемдік бәсекеге қабілетті зауыт фабрикалар пайда болады. Әрі мемлекеттердің экономикасы мығым болады. Бұл туралы бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Бакуде өткен Орталық Азия елдерінің экономикасына арналған Біріккен ұлттар ұйымының арнайы бағдарламасының саммитінде айтты. Президенттің Әзербайжанға сапары жайлы тілшіміз Дамир Берікұлы баяндайды. Кеше ғана Беларусияда жүрген Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Әзербайжанда. Жалпы президенттің соңғы кездері жұмыс кестесі осылай тығыз. Ал Орталық Азияда қаз-қатар орын тепкен бес елдің басшысы биыл 10 шақты рет кездесті. Барлығының да мақсаты өңірді өркендету, аймақта алға сүру және елдеріміздің экономикасын еселеу. Басқосуға сеп болатын жиындар да көп. Солардың бірі осы СПЕКА. Жалпы СПЕКА ұйымы 1998 жылы Қазақстанның бастамасымен құрылған. Мақсат Орталық Азия елдерінің өзге мемлекеттермен қарым-қатынасын байланысын арттыру. Содан бері әр елде әр жыл сайын ұйымның жұмыс сессиясы өтіп келеді. Ал президенттер деңгейіндегі саммит биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Саммитте сөз алған президент Қасым Жомарт Тоқаев СПЕКА-ға бір жыл бойы төрағалық еткен Әзербайжанға алғыс білдіре отырып, ұйымға мүше елдердің өзара байланысындағы жетістіктерге тоқталды. Мәселен, Қазақстанның өзге 5 мемлекеттің сауда-саттық көлемі былтыр 10 миллиард долларға жетті. Ал оның басым бөлігі біздің тауарлардың экспорты. Біздің негізгі экспорттық тауарларымыз Қазақстаннан бүкіл басқа СПЕКА мемлекеттеріне ол әрине біздің бидай өнімі, одан ұн өнімдері, темір бұйымдары, одан кейін мұнай өнімдері болып табылады. Біздің саудалық ынтымақтастығымызды дамыту үшін біздің әлеуметіміз зор. Бүгінгі таңда кәсіпорындар бір-бірлерімен байланысып, экспорттау бойынша, тауар айналымын көбейту бойынша бірнеше келісімдерге келіп отыр. Тауар айналымын одан әрі күшейту үшін мықты инфрақұрылым қажет. Бұл тұста Қазақстан қарқынды жұмыс істеп жатыр, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Ендігі жерде Транскаспий халықаралық көлік дәлізін дамыту маңызды. Жақын жылдары бұл бағыттағы жүк тасымалы едәуір ұлғаяды. Орта дәлізді бір жол бір белдеу және трансеуропалық көлік желісімен қосу бәріміз үшін тиімді. Әрі бұл әлемдік саудаға тың серпін береді. Одан бөлек Қазақстан солтүстік-оңтүстік дәлізін дамыту бойынша белсенді ынтымақтастыққа дайын. Біздің ел көлік инфрақұрылымын жақсарту үшін соңғы 15 жылда 35 миллиард доллар қаржы жұмсады. Ал алдағы 3 жыл ішінде 1300 шақырым темір жол салуды жоспарлап отырмыз. Бұл Қытай, Оңтүстік Азия, Ресей және Еуропа бағыттарына жүк өткізу әлеуетін арттыруға мүмкіндік береді. Барлық серіктестік Каспий теңізіндегі порттардың қуатын арттыру, сондай-ақ жүк кемелерін бірлесе өндіру үшін ынтымақтаса жұмыс істеуге шақырамын. Президент осылайша Каспий теңізін аймақ елдерін байланыстыратын берекелі бейбітшілік теңізіне мол мүмкіндіктерге толы айдынға айналдыру керек деді. Ал Транскаспий дәлізі Орталық Азия елдері үшін Еуропаға шығатын қақпа әрі екі жақты жалғап отырған алтын көпір. Бұл Әзербайжандағы Әләт порты дәл осы жерден Еуропаға түрлі жүк аттанады. Әзербайжан тарапы мұны кеңейтудің қамын жасап жатыр, дейді мамандар. Мәселен, қазір мұнда 80 мың контейнер сиятын болса, алдағы уақытта олардың қатарын 500 мыңға жеткізбек. Дәл осындай жұмыстар қазір Ақтау және Құрық порттарында да жүргізіліп жатыр. Жалпы біз Маңғыстау өңірін логистикалық хабқа айналдыруға ниеттіміз. Ал ол үшін әкімшілік кедергілерден арылу қажет. Олай болмай, жолын қанша жерден тақтайдай болса да көлік нөпірі көбеймейді. Бұл тұста жауапты мамандар біраз істердің атқарылғанын айтады. Қазіргі кезде біз Трасека шеңберінде, мына СПЕКА шеңберінде бір СИФАК бар, оның бірыңғай ұлттар ұйымының, Біріккен ұлттар ұйымының мекемесімен СИФАК деген бағыты бар. Бірге мына теміржолдағы жүкті тасымалдауға арналған накладной деп айтамыз, сол накладнойдың бірыңғай түрін қолдану бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бұл дегеніміз өткені қазіргі кезде
бізде темір жолдар әртүрлі, мысалы, Қытайдың темір жолымен Қазақстан, немесе Әзербайжан, Грузияның темір жолы бірыңғай болса, Турциядың темір жолы өзгеше, сондықтан ол темір жолдарда әртүрлі накладной қолданылады. Сондықтан оның барлығын біріктендіру үшін, және де оны автоматтандыру үшін, біз арнайы меморандум осы жылы қол қойдық ақпан айында. Келесі жылы осыны біз бұйырса алғашқы пилоттық жүк тасымалдарын жоспарлап отырмыз. Одан бөлек жүктер пойыздан көлікке немесе кемеге ауысқан кезде де кәсіпкерлер тауар құжатын жаңартып отыру керек. Енді оның барлығы бір ғана электронды қағаз арқылы реттелмек. Оған қоса бизнес өкілдері ендігі жерде әр елдің аумағын өткен уақытта олардан жеке-жеке рұқсатнама алып жүрмейді. Бұл мәселе де цифрландыру арқылы шешілмек. Каспий теңізі арқылы біздің мұнайды қазір Еуропаға жөнелтіліп жатыр. Мәселен, Қазақстан тарапы биыл Бакуге 1,5 миллион тоннаға жуық қара алтын жеткізбек. Ал келесі жылы бұл көрсеткіш 4 есеге дейін өседі. Мұнай тасымалындағы бұл бағыттың Қазақстан үшін маңызы өте зор, дейді сарапшылар. Былтырғы жылы 86 миллион доллардың мұнай тасымалданды. Осы Құрық және Ақтау порттары арқылы Бакуге қарай. Одан ары қарай ол Әзербайжаннан Грузия, Грузиядан ары қарай Түркия территориясы арқылы Жерорта теңізіне шығарылады. Бұл үлкен Транскаспий құбыры біздің Қазақстанның үлкен жаңа мына мұнай экспортын диверсификациялауға, мына жалғыз Ресей Федерациясының территориясы арқылы ғана емес, Қытай арқылы ғана емес, басқа да жолдарын іздестіруіміз керек бізге. Міне осы жағынан бұл жаңағы қарым-қатынастардың маңызы өте зор. Президент жиында Орталық Азия елдері арасындағы ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, ақпараттық технологиялар және экология бағытындағы интеграцияны одан әрі ілгерілетуге шақырды. Қазір СПЕКА-ның жанынан арнайы қор құру мәселесі де көтеріліп жүр. Ал оған Қазақстан қомақты қаржы құюға дайын. Сөз соңында мемлекет басшысы бұл саммиттің кезекті бір жиынын Қазақстанда өткізу әлі ұсыныс тастады. Жиын қорытындысы бойынша СПЕКА-ға төрағалық ету Тәжікстан тарапына өтті. Яғни келесі жылы күзде дәл осындай саммит Душанбеде ұйымдастырылады. Дамир Берікұлы, Ел Ермекбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Әзербайжаннан. Семейде қыс 2023 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу жиыны өтті. Шара барысында азаматтық қорғау қызметтерінің қыс мезгілінде болатын төтенше жағдайларға қарсы дайындығы пысықталды. Оқу-жаттығудың сценарийі былтырғы болған төтенше жағдайды қайталағандай. Сол кезде қақаған аязда қаладағы жылу орталықтарының бірінде өрт шығып, бірнеше үй жылусыз қалған. Апатты жоюға бір тәуліктен артық уақыт кеткен. Бұл жолы құтқарушыларға төтенше жағдайды шұғыл түрде жою үшін бірнеше минуттар ғана берілген. Оқу-жаттығу жиынына өрт сөндіру және апаттық құтқару қызметінің бригадалары қатысты. Барлық бөлім тапсырманы мүлтіксіз орындады. Бәрі ойдағыдай өтті. Бұл енді оқу-жаттығудың мақсаты бұл қалалық төтенше жағдайлар және қалалық азаматтық қорғау қызметтің іс қимылдарын пысықтау және әр қыс мезгілінде болған төтенше жағдайларға дайын болуын пысықтау болып табылады. Жиында төтенше жағдай, оқыс оқиға кезінде шұғыл көмек көрсететін, адамдарды эвакуациялайтын жасақтар сапқа тұрды. Техникалардың әзірлігі тексерілді. Всего по территории, на территории области задействовано. Облыс аумағында 100-ден астам әртүрлі техника және жеке құрамынан 200-дей қызметкер жұмылдырылды. Біз күн түн демей жұмыс істейміз. Кез келген төтенше жағдайға әзірміз. Жол талғамайтын техника жеткілікті. Әрине, бірінші кезекте әлеуметтік нысандардың қыс маусымына дайындығы басты назарда болады. Жалпы жыл басынан бері өңірде әртүрлі қиын жағдайға тап болған 500-ге тарта адамға көмек көрсетілген. Азамат Қасым Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Абай облысы. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайымбек, жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.